Астаналықтардың күл ұшқынынан құтылар күні алыс емес. Екінші жылу электр орталығы жағылған оттың қалдығын Алаш тас жолының бойындағы арнайы қазылған шұңқырға төгеді. Жел тұрса, күл ауаға ұшып, қала тұрғындарының мазасын қашыратын. Соңғы жылдары бұл тіптен күшейіп кеткен еді. Себебі осы орынға күл 1979 жылдан бастап төгіліп келген. Қазір ол жерде 3 миллион тоннаға жуық күл бар. Астана энергия мекемесі биыл инвестициялық жобаларына осы қалдық қойманы жабуды енгізіп, бірінші кезеңін аяқтап отыр. Тілшіміз Ғабит Ұзақбай тарқатады. Мына біз тұрған жер жылу электр орталығынан шыққан күлді сақтайтын орын. Жалпы аумағы 82 гектар. Биыл жазда кенеттен желдің бағыты өзгеріп, осы жерден ұшқан күл қала халқын әбігерге түсірген болатын. Енді қазір өздеріңіз көріп отырғандай, бұл жердің барлығы толығымен топырақпен жабылған. Естеріңізде болса, биыл маусым айында қаланы күл араласқан қалың түтін басып кеткен болатын. Одан әсіресе Алаш тас жолы бойындағы базарлардың сатушылары көп зардап шекті. Өкпені қапқан бозала шаңда сауда жасау былай тұрсын, жай жүріп тұрудың өзі қиын болды. Өйткені сол уақытта күлді жабу жұмыстары басталып кеткен болатын. Біз жел батыстан соғады деп ойладық, алайда ол шығыстан бағыт алды. Осындай жағдайға тап болдық. Енді күлді құммен көму әдісін қолданып жатырмыз. Сол уақыттан бері 50 жүк көлігі осы орынды жабу үшін тәулік бойы тоқтамастан топырақ тасыды. Аумағы 80 гектардан асатын күлді алаңды жабуға 470 миллион теңге қаржы жұмсалды. Енді келер жылы бұл жерде жұмыстың екінші кезеңі жүргізіледі. Келер жылы осы жерді көгалдандырып, ағаш егу жұмыстары жүргізіледі. Кейін өсімдік тамырлары топырақты қорытып, күлдің жойылуына септігін тигізеді. Ол үшін 40 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Жалпы Астана энергия акционерлік қоғамы инвестициялық жобалары аясында былтыр 3 миллиард теңгенің жұмысын жүргізіп, жылу электр орталығын күрделі жөндеуден өткізген. Ал биыл сондай жаңғырту жұмыстарына 3,5 миллиард теңге жұмсалды. 2012 нәтижесімен айтатын болсақ, сол 3 миллиард жіберген ақшаны арқасында электр энергияның өндірілген өнімі 9%-ға өсті. Өнім қуаты еселенгенімен шығынның қайтарымы мәз болмай тұр. Оған инфляцияның өсе беруі себеп дейді мұндағы мамандар. Сол себепті жылу мен электр құны тағы да қымбаттауы мүмкін. Ғабит Ұзақбай, Қуаныш Әбуов, Қазақстан, ұлттық арнасы.